Пандемия белең алғаннан бері 3 рет жұмысын тоқтатуға мәжбір болған Нұрсұлтандағы Арсенал кинотеатрының ұжымы үкіметке петиция жолдады. Бұған дейін бас аяғын қосқанда 11 ай жұмыссыз отырған компания 18 миллион теңге шығынға батқан. Енді қайта қызылаймаққа кірген елордадағы кинотеатр жаңа қаулыға сәйкес 11 шілдеден есігін құлттап қызметкерлерін үйлеріне қайтарған. Өзі жалғыз 6 бала тәрбиелеп отырған Елена Якименко біраз уақыттан бері Арсеналда контролер боп жұмыс істейді екен. 2 күн бұрын жұмысты тоқтатамыз дегенді естіп есеңгіреп қалған, ол осы айдың пәтер ақысын қалай төлеймін деп уайымдап отыр. Үкіметтен балалар үшін ай сайын алатын 70 мың теңге жыртығыма жамау бола алмайды дейді көп балалы ана. Несправедливо то, что закрыли. Біздің жұмысты жауып тастағандарын әділетсіз деп санаймын. Өзге дәмханалар мен мейрамханалар ашықсыз да жұмыс істеп жатыр. Ал біз барлық санитарлық нормаларды сақтасақта тағы да жауып тастады. Ал жұмыссыз қалған 20-дан астам адамның барлығы бірдей обаста ковидке қарсы вакцина алып алған. Олардың ішінде зейнеткерлікке шығайын деп отырған 4 адам бар екен. Олар тіпті бұған дейін 11 ай үйде отырғанда шер асын несиеге алған. Зейнеткерлердің бірі сол күніміз қайта келеме деп көзіне жас алды. Но выжили, слава богу. Теперь, пожалуйста, обратите на нас внимание. Сейчас заплачу. Ал қалалық санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаменті бұл талап қызыл аймақтағылардың бәріне бірдей дейді. Кинотеатрлардың және кинорумдардың жұмысына тыйым салынған. Сондай ашық мобильді қосымшасында көп мәртебеге ие болса да келуші коронавирустық инфекцияны жұқтыру қаупін тудыруы мүмкін. Өйткені бүгінгі күні 40% жағдайда ауру симптомсыз болып табылады. Табыссыз қалғандар үкімет қаулы шығарып қойып, кімнің не жейтінін ойламайды деп ренжулі. Тіпті 11 айды үйде отырғанда 20 адамның тек кейбірі ғана 2 рет 42500 теңге алған. Қалған айда қарыз алып, биыл сол берешектерін ақырын қайтарып бастағандары сол екен. Гүлнәс Сайлауқызы, Дидар Елеуов, Информ бюро, Нұрсұлтан. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан сараптамалар мен журналистік зерттеулер, түрлі репортаждар. Мұның барлығы Информ бюроның YouTube-тағы парақшасында. Тек сіздер үшін қызықты ақпараттар мен ең маңызды оқиғалар. Информ бюроның YouTube-тағы парақшасына жазылыңыздар, пікір білдіріңіздер, лайк басыңыздар. Информ бюро, ақиқатын айтайық.